Өңірде эпидемиологиялық ахуал тұрақты, Маңғыстау жасыл аймақта. Сондықтан оқушылардың 4-90-да білім алуы дәстүрлі жүйеде басталмақ. Бұл туралы бүгін облыстың бас санитар дәрігері Ғазиз Надуев мәлімдеді. Бұл хабарды қала тұрғындары қуана қарсы алды, дегенмен мәселе бар. Біздің телеарнаға хабарласқан кейбір ата-аналар балаларының денсаулығына алаңдап отыр. Еліміздің ірі мегаполистерінде індет өршіп, мектептер жабылып жатыр. Бірер айда бұл індет бізге де келіп жетпей ме? Балалар қалған 90-ды онлайн оқыса болады ғой, дейді олар. Әріптесім Сағира өтеп қызы екі жақтың пікірін таразылап, тақырыпты толықтырады. Ақтау тұрғыны Амангүл Айдынбаева балаларының 4-90-да мектепке барып, білім алуына алаңдап отыр. Балалар 7 ай бойы онлайн оқып, енді қалған 1,5 айында дәстүрлі форматқа көшудің қажеті қанша, дейді. Ұлғыздың денсаулығын алаңдаған ана мектеп формасы міндет болмаса да бір кер киім сатып алу керек. Ал оны карантинде жұмыссыз қалған жұрттың бірінің қалтасы көтерсе, бірінікі көтермейді, дейді Амангүл. Ойымдайтыным, жан-жақта болып жатқан қазір локдаун болып жатыр, көріп отырсыздар. Все-таки мына коронавирус деген әлі толықтай аяқталған жоқ, сондықтан да өзімнің бала шағам үшін өзім алаңдаймын. Сондықтан мен осы қалған бір-екі айғы оқитын оқу олды бір тағы бір қарастырса екен деген тілектемін. Өйткені бала шағамның денсаулығы өзім үшін маңызды. Неке баламыз ауырып қалатын жағдайда соңында қалатын өзіміз боламыз. Әрине, сол балаларды өзіміз сол жаңа мекемелерге апарып, емдетіп деген сияқты шығынның барлығы әрине тағы да өзіміздің аналардың мойнына. Сондықтан да өз баламды қазір 4-90-ға жүруге қарсымын. Бұл жалғыз ананың жанайқайы емес. Бізге аяқта келіп те хат жазып та хабарласқан біршама ата-аналардың пікірі осыған саяды. Ал оқушылардың 4-90-да мектепті офлайн оқуына қала тұрғындарының пікірі қандай, тыңдап көрейік. Жоқ, қарсы емеспін. Себебі деген мен өзім осы үйде қазір балдар үйде жатып оқып отыр ғой. Шынымды айтсам, грубо айтсам, тупизм кетіп отыр. Оқымайды. Тек біз болмасақ, сен соткімен ойын-ойын отырады, ол сабақ бола ма? Мектепке барғанын жақсы көрем. Барда, анда ортада, балдармен, қатарларымен бірге бөлісет. Мұғалімменен көзбе-көз сабағын алады. Мектепке барған жақсы. Сақтансын, маскаларын киіп отырсын. Содан басқа қорғаныш жоқ қой? Жоқ, балалар мектептен білім алу керек. Біздің Қазақстанымыз өсу үшін білімді қазақ халқы білімді болу керек. А балалардың инфекцияға шалдығып ауырып қалады деп қорықпайсыз ба? Қорықпаймыз. Алланың өзі жар болсын. Қазір Алматы, Нұрсұлтан, Атырау өңірлері қызыл аймаққа кірді. Коронавирусқа шалдыққандар тәулік сайын көбейіп отыр. Бұл тұрғыда ата-аналардың алаңдауына негіз бар. Ал облыстың бас санитар дәрігерінің айтуынша, жасыл аймақтағы өңірлер дәстүрлі оқу форматына көшуі тиіс. Бұл республикалық ведомствоаралық комиссияның шешімі. Мемлекеттік бас санитарлық дәрігердің 25-ші қаулысында бұл жасыл аймақтағы региондардың бәрінде офлайн дәстүрлі түрде балаларды оқытуға рұқсат берілген. Бұл ведомствоаралық комиссияның шешімін Маңғыстау облыстық жедел штабы қолдап, бүгінгі таңда осындай шешім қабылдаған. Маңғыстау өңірі жасыл аймақтағы екенін ескере тұрып, бүгінгі таңда осындай шешім жедел штабтың отырысында қабылданып, қаулыға ендіріліп отыр. Өңірде 147 мектеп болса, 1 сәуірден бастап 159,259 бала сабаққа барады екен. Ал қаладағы мектептер бұған қаншалықты дайын? Біз облыс орталығындағы нөмір 28-ші білім ордасына барып көргенбіз. Мектеп ашысының мәлімдеуінше оқушыларға қорғаныш құралдарының қоры жеткілікті. 410 литр сұйық сабын мен 350 литр антисептігі бар екендігін айтады. Барлық білім алушыларға қажетті қорғаныш құралдары, оның ішінде әрине антисептикалық құралдары, одан кейін сұйық сабындар, керек кезіндегі маскалар, бетперделер және сүлгілерменен бір ретті қолданылатын сүлгілермен толық қамтамасыз етілген. Оның ішінде әрине оқу кабинеттері, спорт залдары, кітапхана барлығы білім алушылар үшін толық жан-жақты қамтамасыз етілді. Санитарлық эпидемиологиялық талаптарға сәйкес барлық білім алушыларға әрине біздің оқу кабинеттеріміз дайын. 1 сәуірден баса өңір оқушылары мектеп партасына қайта отырады. Бірақ оқушылардың денсаулығына кім жауап береді? Жаңа бекітілген ережеге сәйкес әр сыныпта оқушылардың саны 25-тен аспауы керек. Осы ретте санитарлық талап қалай сақталады? Қазір көптің көкейінде осындай сауалдар. Бұл мәселе бойынша облыстық білім басқармасына хабарласқан едік, бірақ олар қандай да бір ресми ақпарат беруден бас тартты. Сағыра Өтепқызы, Ерлан Әметұлы, Саламат Қайыпов, жаңалықтар.